Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Нұрғиса. Иә, достар, біз бүгін яғни мен ауылдамын. Достар, так, ой, достар, мына жақта не еді? Че-то жительдер огородта бір нәрсе егіп жатыр еді, по моему. What the fuck? Е, мынаны кім алдып кеткен? Ей, чего? Е, мына кім сәбізі? Е, мынаны алып кетсеңдерші, мынаны өздерің. Мә, сенікі ме де? Алып кетті аны. Иә, достар, айтпақшы, мен бір житель бар емес па, достар, яғни мені, яғни өзінің үйіне шақырған болатын. Қазір соның үйіне баратын боламын. Мен білмеймін, ол житель осы ауылдың тұрғыны екен. Мен маған менімен маған, яғни бір себеппен саған бір нәрсе айтамын деді. Короче, солай енді. Ал енді біз өзіміз барайық енді. Достар, осы жерде деді ау деймін. А, міне, міне, міне. Так, о, житель, қалайсың, не? О, қалайсың, Нұрғиса? А, жақсы, жақсы, өзің? Е, қаяқтан жақсы болсын маған. Маған, мен саған бір себеппен шақырып едім ғой сені, білесің ба? Иә, сол сен себебіңе себебіңе бола келіп тұрық қой. А, жақсы болған екен. Короче, саған бір нәрсе айтайын деп жүр едім мен. А, Иә, айта бер, не болды? Короче, анау мэрді білесің ба, мэр? Иә, білем. А че? Яғни сол мэр қазіргі біздің ауылдағы жительдердің бәрінің, яғни жительдердің жалақыларын бермей жүр. Мен өзім қара жұмыс істеймін, білесің ғой сен, огород қазамын дегендей. Солай, солай, короче. Иә, түсінемін ғой енді. Енді сен не дейсің маған? Короче, мэрді, мэр маған ақшасын бермей жүр, соған көмектесе аласың ба, кішкене мэрмен сөйлесіп дегендей? Иә, түсінші сен де, менің дейтін бір балам бар, әйелім бар. Әйелім дейтін шетел қалаға жұмыс істеуге кетті. Ал менің дейтін балам бар, ол дейтін басқа қалаға оқуға түсті. Ол оқудың ақшасын төлейтін уақыт та болып қалды. Соған кішкене көмектесіп жібересің ба, болды? Жарайды, жарайды. Сен сандығында не бар өзі, көрейікші. Ойбу, ештеңе жоқ қой, айналайын ау. Ей, айтып отырмын ғой мен саған соны. И так аштан өлейін деп отырмын. Ана мэр дейтін кішкене ақшамды беріп, қалаға барып продукт алып қайтайын десем, ана мэрға айтшы сен соны. Кішкене осы ауылдың адамысың ғой сен, мэрмен кішкене келісіп дегендей. Болды ғой, житель, қазір мэрге барып айтатын боламын. Ё-моё. Короче, ойлаңдаршы, достар, мэр дейтін, яғни мына яғни бұл житель өзі андай қара жұмыс істейді екен. Осы ауылдың огородын қазып дегендей, мэрдің огородын қазып беріп, сөйтіп жұмыс істейді екен. Сөйтіп оған ақшасын бермепті. Ол дейтін бір баласы бар екен, еще оқуға түсемін деп жатқан. Еще сол баласы уже оқудың ақшасын төлейтін де кез болып қалыпты. Әйелі болса қалаға жұмыс істеуге кетіп қалыпты. Ё-моё, қиын ғой негізі болғанда, кішкене көмектесіп дегендей. В общем, солай, достар. Так, походу мэр, а, мэр міне. Так, осы үйде тұрады ау деймін, походу. Так, осы ау деймін. А, жительдер, мына мэрдің үйі ма, осы ма мэрдің үйі? А, иә, иә, Нұрғиса, осы ғой мэрдің үйі. А, болды ғой онда. Так, ей, аш, ау, аш, аш, ей, аш деймін саған. Е, кім бұл? Е, мен дейтін осы ауылдың тұрғыны Нұрғисамын. Аш давай есікті. А, кіре бер, кіре бер. Так, короче, житель, мэр. Иә, не болып қалды? Сен дейтін бар емес па, ана біздің жительдердің, яғни ақшасын бермей ақшасын бермей жүр екенсің ғой сен дейтін. Е, сен дейтін крутой екенсің да, сен олардың ақшасын бермейтін. Даже мен де даже саған жұмыс істеп беріп жатырмын, білесің ба сен? Осы жақта жұмыс істеймін, видео түсіремін дегендей. Сөйтіп мен де саған көмектесіп, кішкене мен де айлығымды төлейтін кезің келді. Сен, ей, кетші. Короче, сондай, сондай, түсіндің бе? Енді жарайсың маған, а? Не, парасың бар ма? Қазір полиция шақыра ма? Е, полиция, полицияны қоя тұр сен. Біз полицияны қоя тұр да, сен мына сұрағыма жауап бер: не үшін бермей жүрсің? Е, өзім білемін. Сенбесең, сандығымды тексер сен. Сандық, қазір тексеріп көреміз. Ей, в смысле? Көрдің ба, өзімде де ақша жоқ. Маған өкімет беріп отырады ғой, білесің ба? Мен осы ауылдың бәрі адамы, түсіндің ба, е? А мынау не? Мына сейфтегі не бұл? Может, бұл жительдердің айлығы шығар, берейін бермей жүрген. Е, қайдағы айлық, ақымақ? Мен саған айтып тұрмын ғой, бұның ішінде ештеңе жоқ, түсіндің ба? Тез тамағың жалдырын, әйтпесе полиция, мен спецназды шақырамын да, сені соттатып жіберемін. Э, блин, достар, мынау дейтін, походу, че там мынау сейфін, жаңа сейфін көрдім да, достар. Енді бұның кілтін или кілтін емес, бір сейфті, ана жерде код басатын жерін көрдім, кодты, соны табу керек енді. Туна житель шығып кетсінші бірінші, сосын мэр үйіне кетіп қалғасын, яғни қазір түнде біз дейтін, достар, түнде соның үйіне барып, жаңағы жительдердің бермей жүрген қазынасын алып кететін боламыз. В общем, достар, мінекей, қазір ғана түн болып тұр, яғни мен қазір видеоны қостым. Қазір енді ана жительдің үйіне бару керек бізге, в общем, ананың қазыналарын алып кетуге, достар. Так, ұйықтап қалып па? Так, аңдайықшы, достар, бұны көріп қоймасын, достар. Ё-моё, көріп қойса, хана болады маған. Блин, не істейміз? Так, ұйықтап жатыр ма екен? Че то мына қорылдап жатқан дауыс шығып жатыр, достар. Ей, жоқ, жоқ, тарсылдатып отырсың ғой. Может, бір нәрсе істеп жатқан шығар подвалында или не знаю, достар. Ой, ой, бля, достар, достар, анау қарап тұр маған. Қаш, қаш, қаш! Ё-моё, достар, анау маған қарап тұр екен. Так, мына мына жерге кіріп кете сала. Е, мына жительдердің бәрі естері ауысып қалған ба? Не істеп жатыр бұның ішінде? Ебать, достар, ойлаңдаршы. Блин, айта алмадым. Короче, анау маған қарап тұр. Анау немене? Анау че-то жительдер ма, біреулер мен үйімді тонап, не байлықтарымды алып кетеді деп отыр ғой деймін да. В общем, енді мен қазір біраздан кейін баратын боламын. Қазір түнгі сағат 3 болған соң, содан кейін барып баратын боламын, достар. 3 емес, қазір почти 3:30 болып кетті ғой, достар, 3-тен асып барады. Сондықтан қазір барайын енді. Короче, сол енді. Так, так, мынау қай жақта екен, достар? Жоқ, анау уже бір екен, достар. Анау далаға шығып кеткен ба, бір жерге кетіп қалған ғой, достар. Так, мен қазір барамын да, оның қазыналарын алып кететін боламын. Қазына дегенде анау. Ой, блин, достар, мынаған кілт керек. Слушай, мына жерде код тұр ғой. Так, қандай екен код? Ё-моё, достар, қарасаңыздаршы, таң атып отыр уже дейсің. Код, а мынау 8, 3, 2, 5 дейді. Так, чек көрейік. 8, 3, 2, 5. Ебар, ё-моё, мынаған даже мына ауылды почти дамытып тастауға болады ғой, достар. Мына ауылды қала қылуға болады. Ё-моё, мынаның бәрін алайық. Ё-моё, так, мыналарды алайық, тез тез алайық. Так, достар, алмаз ба еді негізі оларға керегі? Жоқ, достар, бәрін алып кетейін ба или жоқ? Жоқ, достар, бәрін алып кетсем, қазір біліп қояды да ол. Әзірге аздауын қалдырып қойсын. Мына изумрудный блоктарды қазір жительдердің бәріне бір не бар, житель бар, саудагер, соларға айтам, соған айтамын ғой, таратып бер деп мына алмаздарды, нелерді, изумрудтарды. Достар, егер де артық дауыстар шығып жатса, ренжімеңіздер, кешірім сұраймын. Просто мен дейтін кішкене не істеп отырмын мен дейтін, артық дауыстар шығарып, сондықтан сіздерден кешірім сұраймын. Так, енді алтындардың қалдырып кете салайық. Все. Ё-моё, достар, азан болды уже, сағат 5 сағат деппін ғой мен. Так, мына жерге қойып кете салайық. Чё, чё, достар, мынау че-то жиналысқа кетіп қалды точно. Е, анау жүр ғой. Ё-моё, достар, мынау қалай мені көрмей қалды? Так, жительге барайық енді, кішкене не сандығын толтырып кетейін. О, житель бауырым, қалай жағдай? А, Нұрғиса, келдің ғой ақыры. Ақшаларды алып келдің ба? Иә, алып келдім ғой соны. Қанша керек еді негізі саған? Нормально керек, нормально. Нормально дегенде енді Баламның оқуына, яғни осы өзімнің тамақ жеуіме, алатын асыма маған керек еді. Бересің ба? А, жарайды, жарайды, қазір қолымда барын берейін саған. Так, алмазный блоктардан төртеу беремін. Енді изумруд, а, жоқ, жоқ, саған үшеуден берейін, иә, өйткені жительдерге де таратып бер деймін. Одан берейін. Все, міне. Ой, рахмет саған, көп көп рахмет. Короче, айта алмадым, короче, саған рахмет. Давай, давай. А, давай, давай, давай. Еба, достар, ойлаңдаршы, қазір ғана мен бір осы жительге көмектесіп, кішкене жақсы жасадым. Енді баласының оқуына да алаңдамайды, ақша төлейді. Ема, достар, ана енді мен дейтін бір житель бар еді, қаяқта тұратын еді сол житель? Так, мынау, походу, мынау емес па? Қазірші, бәрі кіріп жатыр ғой. О, житель, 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 қалайсың, че там, қалайсың? Е, мен дейтін де бар емес па, саған қазір мына ақшаларды беремін деп едім ғой, айтпақшы. Сен ана нелерге, жительдерге таратып берсейші, короче, мақма. Жарайды, жарайды, сол жерге қойып кете сал. Болды ғой, болды. Е мое, так, мынаны бет, ой, блин. Так, қайтадан алып қойдым, достар, мынаның бәрін. Кішкене былай лақтырайық, мына жерге қойып кете салайық. Короче, өзі таратып беремін деді, маған айтты. Ой, мә, достар, ой, блин, қайтадан алып кетіп отыр да. Кішкене мына жерге лақтырып жіберейік. Ой, блин, достар, мынаны енді қалай істесем болады? Так, мына жерге қойып кете салайықшы, короче. Дейді. Бол, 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 кет, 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 кет. Давай, давай, житель. Қаяқта еді? Давай, давай, житель, давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, все. Е мое, бүгін бір қызық күн болды. Ма, мэр дейтін кетіп қалып, жолым болды да менің де. Достар, енді өзіме ақша алмадым, өйткені маған керек емес болды, себебі ана жительді ойлап қойдым мен, жаным ашып кетті ана жительге даже. Короче, өзімде, міне, ішетін азығым, наным бар, міне, тамақтар бар. Короче, төрт дүнием түгел ғой тоже. Мен дейтін видео түсіремін еще, ютубермін. Так, мынау изумруд бар, бұл да жететін шығар, ол қалаға мен де барып қайтатын шығармын, иә. Ал, достар, сіздермен бірге болған мен, Нұрғиса. Бәріңе сау болыңдар десең де, сіздермен бірге болған мен, Нұрғиса. Бәріңе пока, пока, чао.